Армысыздар, Алаутелер арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажмұханова. Арқалықта ірі ет өңдеу кешені ашылады, құны 2 миллиард теңге. Жылына шамамен 1000 тонна ет өңделеді. Зауытта құрылыс жұмыстары аяқталып, жабдықтарды монтаждауға кіріскен. Зауыт басшысының сөзінше жұмыс қазан айында басталады. Жаңа инвестициялық жоба туралы тілшіміз баяндайды. Арқалықтық кәсіпкерлер өңірдегі жаңа ет өңдейтін комбинаттың құрылысына 2 миллиард теңге жұмсапты. Арқалықта аталмыш кәсіпорынды құру туралы келіссөздер бұрыннан бері жүріп жатқанда. Арқалық, Амангелді және Жангелдин ауданының маңайындағы кең жерлер мал өсіруге өте ыңғайлы, бірақ етті жүзеге асыратын орын болмады. Енді осы жерде жылына 1000 тонна өнім өндірмек, күніне 50-ге дейін мал бас сойылады. Арқалықтың жан жағындағы 2-3 шақырым диаметрде 27 мың ірі қара мал басы бар. Бұл тек қана Қостанай ауданының аудандары ғана емес, Қарағанды облысының Ұлытауы және Ақмола облысының 3 ауданы кіреді. Жылына 16200 ірі қара мал, ал ұсақ мал бойынша 30 мың болады. Бірақ біз негізгі назарды ірі қара малға аударамыз. Аудандар бойынша бөліп есептегенде 16200 шықты, күніне 44 бас сойылады, дейді Арқалық қаласының әкімі Ильдар Күзембаев. Более 20 тысяч, более 30 тысяч. Но мы основу упор делаем на КРС, потому что прямой здесь мясокомбинат идет. Это вот вы по районам разделили? Да, вот, пропорционально. Исходя из поголовья? Из поголовья, и да. Мы посчитали нагрузку. 16200, нагрузка получается в день. Забивать 44 головы. Мал соятын орында барлық құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Оған электрмен қамту, сумен қамту, кәріз жүйесі және сумен жабдықтау жүйелері жүргізілген және қуатты трансформаторлық қосалқы станция құрастырылды. Бұл жерде тек қатырылған түрдегі етті ғана сату емес, сонымен қатар консервілерді де өндіру де жоспарлануда. Польша мен Украинадан құрылғы арқалыққа әкелінді де, қазір оның монтаждық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Басында ашылған кезде бізде 69 жұмыс орны болады, толық күшін енген кезде 27 адам болады. Бүгінде 90% жұмыстар аяқталды, құрылғылар барлығы келді. Қазіргі кезде консервілік цехтің монтаждық жұмыстары басталды, дейді кәсіпорын басшысы Расул Муканов. На данный момент начались монтажные работы, это все полностью линии убойного цеха, оборудование обвалки, консервного цеха. Арқалықтағы завод құрылысы биылғы жылы басталды. Алғашқы өндірісті шілде айына жоспарланғанда, енді бастау қазан айына ауыстырылды. Ал толық күшіне өндіріс 2020 жылдың алғашқы 90-ына шығу керек. Ет және ет өнімдерінің негізгі тұтынушылары болып, завод өкілдерінің айтуынша, Қазақстан мен Ресей Федерациясының жақын аймақтары болады. Арқалықтың жылу кәсіпорны жағатын отын түрін ауыстырады. Жоспар бойынша 2030 жылға қарай қала қазіргідей мазутпен емес көмірмен жылытылады. Биыл техникалық-экономикалық негіздемеге тапсырыс берілді. Мамандардың сөзінше құжат қазан айында дайын болады. Ал әзірге Арқалық тағы мазут сатып алуға мемлекеттік қазынадан 1 миллиард 300 миллион теңге сұрап отыр. Арқалық жылу энергетика компаниясын мазуттан көмірге көшіретін болды. Қала әкімінің берген ақпараты бойынша биылғы жылы алғашқы және маңызды қадам жасалды. 2030 жылға дейін арқалықтың жылумен қамтылуын қайта құру жобасы бойынша техника-экономикалық негіздемесіне тапсырма берілді. Бұл мақсатта бюджеттен 5 миллион теңге бөлінді. Жұмыстардың аяқталуы биылғы жылдың қазанына жоспарланған. Жылу энергиясының жоғалуын азайту мақсатында облыстық бюджеттен арқалық жылу энергетикалық орталықты қайта құруға қаражат бөлінді. Нақты айтары болсақ, номер 2-ші станциясындағы турбоагрегатта 2,15 қуаттылығына ауыстыру, жалпы сомасы 639,2 миллион теңге. Биылғы жылы 11 миллион теңге сомасында қаржы бөлінді. Қазір Азия энергия проект монтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік жұмыстардың жасалуы бойынша келісімшартқа отырдық, дейді Арқалық қаласының әкімі Ильдар Күзембаев. Сонымен қатар, арнайы турбоагрегатқа бу өткізетін маймақты ауыстыру бойынша жобалық сметалық құжат сараптамада жатыр. Алдын ала болжау бойынша жұмыстың құны шамамен 20 миллион теңге, бірақ Қостанай облысының әкімінің айтуынша, құжат алғашқы рет қажетті тіркеуден өте алмады. Бірінші номерлі станциядағы турбоагрегаттағы бу шығарғышты ауыстырудың жобалық сметалық құжаты қабылданбады, техникалық зерттеуден өте алмады. 25 шілдеде алынды. Неге әлі күнге дейін келісімшартқа отырмадыңыздар? Тіпті жоғары сапалы жобалық сметалық құжаттар да өте алмайды. Онда құрылысқа 3 миллиард теңге керек. Облыстық бюджет жетпейді, ал 2019 жылға сіздер кешігіп қалдыңыздар, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Даже ПСД с хорошим качеством быстро оформить не могут, чтобы заявить республиканский бюджет. Там же на строительство нужно будет на СМР несколько миллиардов теңге. Областной бюджет не потянет. А уже на 19-й год вы опоздали. Биылғы жылы жылу беру маусымын сәтті бастап аяқтау үшін арқалыққа 15 мың тонна мазут сатып алуға 1 миллиард 300 миллион теңге керек. Өтініш Астанаға жөнелтілді. Қалаға 7 мың тонна мазут компанияда өткен жылдан бері қалған.
Атаналар Қостанайдың балабақшаларының бірінде балалардың уланғанын мәлімдеді. Олардың айтуынша, өткен жұмада түстен кейін көп баланың іштері ауырып, кейін лоқсыған. Тек дәрігерлердің көмегінен соң ғана олар жексенбіге қарай тәуір болыпты. Балабақша басшысы инфекция бар ма деп күдіктенеді. Олар тиісті тексеріс жүргізуге уәде берді. Қызы Ақерке балабақшасына баратын Светлана Ракичинскаяның айтуынша, балалар өзін-өзі жаман сезінуі 14 қыркүйекте жұма күні басталды. Құса бастаған екі баланы ұйымның жұмысы аяқталғанға дейін балабақшадан алып кетті. Ал кешке таман бір топтас көптеген баланың іштері ауырып, түрлі уақытта оларда құса бастаған. Мен түсте жедел жәрдем шақырдым, себебі ол бір стақан су ішіп, оны қайтадан құсып тастады. Мен жедел жәрдемге қоңырау шалғанда, олар маған сіз көлік шақырдыңыз келеді ме деді. Мен әрине сіздерден ақпарат алуға қоңырау шалып тұрған жоқпын дедім. Көптеген балалар уланып қалғандықтан балабақшада қандай жағдай болып жатқанын білгім келеді. Баланың жағдайы да алаңдатады дейді Ақерке балабақшасының тәрбиеленушісінің анасы Светлана Ракичинская. Светлананың айтуынша, келген дәрігерлердің кеңесі бойынша 1 литр суды бала іше алмаған, оның асқазанын тазартқаннан кейін ғана түнге тамақ жағдайы жақсарған, алайда бала жексенбі кешке дейін тамақ ішуден қорқып қалыпты. Ал Юлия Петрашуктың баласында аталмыш белгілер одан да бұрын сәрсенбіде байқалған, және ол жұма күні балабақшада тамақ ішпегендіктен жағдайы қайта нашарламаған. Ол балабақшада онсыз да дұрыс тамақ ішпейді, үйге аш болып келеді, және жұмада ол қара құмық жемеді, ол тұздық қосылған тамақ жемейді дейді Ақерке балабақшасы тәрбиеленушісінің анасы Юлия Петрашук. Ата-аналардың сөзінше, қазір бюджеттік топтағы 20 баланың жартысы балабақшада емес, осыған дейін ұйымда бұндай жағдай болмапты. Бізде басқа әкімгер болғанда бәрі оңай болатын, біз әрдайым бірдей мәзір болғандығын айтып, шағымданған біз әрдайым ботқа беретін еді. Қазір олар жаңа мәзір енгізді, кейін осындай оқиға басталды дейді Ақерке балабақшасының тәрбиеленушісінің анасы Светлана Ракичинская. Аналардың айтуынша, оларға балалар ротавирустық инфекция жұқтырған айтады. Ол тіпті олардың тобының тәрбиешісіне де жұққан екен. Бұл ақпаратты бізге ұйым басшысы да жеткізді. Ақерке директоры Елена Венгерскаяның айтуынша, вирустық ауру қазір Қостанайдың көптеген балабақшалары мен мектептерінде бар. Алайда мектепке дейінгі ұйым басшылығының қалауымен толық зерттеу үшін санитарлық эпидемиялық станция мамандары шақыртылды. Олар жағдайды тексеріп, қандай оқиға болғанын нақты анықтаулар керек. Бізде тексеріс нәтижесімен танысатын боламыз. Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.